Сәлем, Үлпілдек, қалайсың, көңіл күйің қалай? Жақсы, Асқараға, өзіңіз қалайсыз? Мен де бәрі жақсы, жаңа апта жалпы өзіңде қалай басталды? Ой, бәрі жақсы, ойдағыдай басталды. Тамаша, Үлпілдек, сен білесің бе, кеше елімізде еңбек күні атап өтті. О, еңбек күні дейсіз бе? Иә. Иә, мен оны естігенмін. Үлпілдек, еңбек күні адамдардың еңбегін бағалайтын ерекше мереке. Бұл күні біз түрлі салада жұмыс істеп жүрген еңбек адамдарын мерекемен құттықтаймыз. Яғни дәрігерді де, мұғалімді де, құрылысшыларды да ма? Әрине, еңбек еткен әр адамның үлесі зор. Сен ойлап көрші, біз оқып жүрген кітапты кім жазады? Ой, өте оңай ғой, оны әрине жазушылар жазады. Дұрыс айтасың. Ал бізге дәмді тағамдарды кім әзірлейді? Ол аспазшылар. Жарайсың, Үлпілдек. Ал енді мысалы ұшқыш деп айтып қойдым, иә? Жоқ. Ал мысалы көлікті кім жүргізеді? Көлікті кім жүргізеді? Көлікті кез келген адам жүргізе бермей ма? Жоқ. Ал мысалы арнайы адамдарды бір бағыттан екінші бағытқа апаратын көлікті. Такси ағайлар ма? Иә, жүргізушілер. Ал енді әдемі саған көліктерді кім тігеді? Маған тігіншілер тігіп береді. Дәл таптың. Сондықтан қыркүйек айының соңғы жексенбісінде осындай еңбекшілер күні аталып өтіледі. Яғни 28 қыркүйек еңбек күні. Ал бүгін біз осы тақырыпты біздің көрермендермен қозғайық. Жақсы, келістік Асқараға. Ендеше эфирімізді күштеп, амандасып бастайық, сосын әрі қарай жалғастырамыз. Дұрыс айтасың, Үлпілдек. Сәлем достар, қалайсыңдар? Дәл қазір эфирде Балапан Лайф бағдарламасы. Сендермен әдеттегідей мен Асқар ағайларыңмен сүйікті жақсы көретін біздің Үлпілдек Жаңғақбайқызы. Сәлем достар, көңіл күйлерің қалай, бәрі жақсы ма? Бүгінде бізге хабарласып белсенді болыңдар, себебі біздің бағдарламамыз арқылы екі сұраққа дұрыс жауап беріп, сыйлық ұтып алу мүмкіндіктерің бар. Ал біздің студиямыздың байланыс нөмірі мінекей 7570 757001, Астана қаласының коды 87172. Я достар, хабарласып барынша белсенді болыңдар. Біздің сыйлықтарға ие болуға үлкен мүмкіндіктерім бар. Бүгін дүйсенбі, аптаның бірінші күні барлықтарыңа біз сәттілік тілейміз. Ал Үлпілдек бізге хабарласқан алғашқы көрермен бар сияқты, сонымен байланысқа қосайық. Сәлем досым, сен байланыстасың? Иә, досым, сәлем. Иә, байланыс үзіліп кеткен сияқты. Достар, асығыңдар. Байланыс нөмірімізді тағы да еске түсірсек, 75-70-00, 75-70-01, Елорданың коды 871-72. Ал жаңадан бізге қосылған көрермен эфирде Балапан Лайф бағдарламасы біз жалғастырамыз. Асқараға, осы сіз білесіз бе? Нені? Нені білесіз бе? Сіз білесіз бе деймін? Үлпілдек? Еңбек күні тек енді бір мамандық емес, бүкіл халықтың мерекесі. Халықтың мерекесі? Иә. Бұл күнді сонда кімдер атап өтеді? Енді бұл күнді Үлпілдек әртүрлі салада жұмыс істейтін маман иелері атап өтеді. Ол қандай салалар сонда, Асқараға айтып беріңізші? Енді, мысалы, тау-кен мен металлургия, еңбек етіп жүрген жұмысшылар, сондай-ақ темір жол саласында еңбек етіп жүрген ағай-апайлар, тағы темір жолшылар? Олар деген пойызбен бізді анау алыс ауылдарға жеткізетіндер ғой, иә? Иә, дұрыс айтасың. Қаланың тазалығын бақылайтын біздің апайлар, ағайлар күнде көріп жүрсің ғой, үстеріне жасыл киім киіп, біздің әдемі әсем қаламымызды таза қылып жүрген жандардың да кеше мерекесі өтті. Ал білім саласы мен денсаулық саласындағы адамдар ше? Енді олар да
үлпілдек осы мерекені атап өтеді. Мұғалімдер, дәрігерлер, нағыз осы мерекенің иелері. Химия, өнеркәсібі, ауыл шаруашылығы, құрылыс пен энергетика саласы да ел үшін үлкен еңбек атқарады. Ал сонда банкте жұмыс істейтін ағай апайлар да осы мерекеге қатыса ма? Дұрыс айтасың, үлпілдек, яғни еңбек күні тау-кеннен бастап банкке дейінгі барлық мамандық иелеріне ортақ мереке. Айта берсең, үлпілдек, жалпы эфирдің соңына дейін соза беруге болады. Дәл солай, қызық екен. Жақсы, ал үлпілдек бізге дәл қазір хабарласқан тағы бір көрермен бар екен. Бұл жолы енді байланысы жақсы болады деген сенімдеміз. Сонымен, сәлем досым, сен байланыстасың. Иә, досым. Сәлеметсіз. Есімің кім? Аружан, Аружан, қай қаладан хабарласып тұрсың бізге? Алматы. Тамаша. Аружан, саған біздің үлпілдектің әрбір қонаққа келетін дәстүрлі тұрақты сұрағын қояйықшы. Сен өскенде кім болғың келеді, Аружан? Иә. Мен өскенде мұғалім болғым келеді. Керемет. Ал қай пәннен? Математикадан. Математика. Керемет, жақсы. Математика. Ал үйдегі ата-анаң қандай салада жұмыс істейді? Аха. Аружан? Асқар аға? Ау. Математикаға байланысты мүмкін сұрақ қойып жібереміз, Жақсы. Иә? Онда Аружан, біз саған екі сұрақ қояйық. Дұрыс жауап берсең, бүгінгі бағдарламаның алғашқы жеңімпазы атануға мүмкіндігің бар. Дайынсың ба? Иә. Иә. Сонымен 360 градусқа тең бұрыш қалай аталады? Ал, кеттік. Ал 360 градусқа тең бұрыш қалай аталады? Ал, кеттік. 1, 2, 3, 4, 5. Сонымен Аружан. Жауап бар ма? 90. Ау? Жоқ. 180. Жақсы, досым, ойланып, ізденіп, Аружан бізге кейінірек хабарласып көр. Ал біз келесі көрерменді байланысқа қосайық. Достар, сендерге үлкен өтініш, тағы да еске түсірейік. Бізге хабарласқан кезде міндетті түрде теледидардың дауысын басып, телефон тұтқасын жақынырақ ұстаңдар, себебі біздің үлпілдек екеуміз дауысымыз өзімізге жаңғырады да, сендерді дұрыс естімейміз. Ал, сонымен, сәлем досым, сен байланыстасың. Алло. Досым, есімің кім? Я, досым. Сәлем. Бізді естімей тұр ма, Асқар аға? Бізді естімей тұр ма, әлде байланыс нашар болып тұр ма? Сонымен, досым, сен байланыстасың, есімің кім? Есімім Әнуар. Айбар? Ернұр? Есімім Әнуар. Әнуар, қай қаладан хабарласып тұрсың? Әнуар. Әнуар, теледидардың дауысын өшіріп тастасаң. Иә. Тез. Шымкент қаласынан. Сонымен? Аха. Әнуар Шымкент қаласынан екен. Я, байланыс үзіліп кетті ме, қалай болды? Нашар болып тұр екен, иә? Я, Жақсы. достар, тағы да сендерге үлкен өтініш, теледидардың дауысын басыңдар. Біз сендерді телефон тұтқасы арқылы естейміз, я? Ал телефон тұтқасын жақынырақ ұстап, бізбен дұрыс байланыс орнатсаңдар, жеңімпаз болуға мүмкіндіктерін көбейеді. Дәл солай. Жаңадан қосылған көрермен балапандай бағдарламасы жалғасады. Аха, Асқар аға, білесіз бе, менің ормандағы достарым бар ғой, еңбек күніне орай өздерінің бірнеше сала қызметкерлері болып ойнап көріпті. Соны бірге көріп алайық па? Солай ма? Жақсы, маған да өте қатты қызық болды. Иә? Көрейік. Мысық құрылысшыларға көмектесті. Маймыл енді офис қызметкері. Ит үйін жинап көмектесті. Бөрібасар қойларды өзі бағып, күзетіп жүр. Я, үлпілдек, сенің достарыңда еңбекқор екен, е? Әсіресе маймыл досым, Айтпаш, маймыл досың қатырды енді, не болса да. Қатырды. Жақсы, ал үлпілдек бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен. Осы жолы енді байланыс жақсы болып, досымыз сұрақтарға дұрыс жауап беріп, жеңімпаз болады деген сенімдеміз. Сонымен, сәлем досым. Досым, сен байланыстасың? Есімің кім? Ассалаумағалейкум, Асқар аға. Сәлем, есімің кім?
Төреғали. Төреғали. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Қарабұлақ ауыл. Ау, Қарабұлақ ауылы? Иә. Аха, тамаша. Сонымен Төреғали, бүгін біз еңбек күні туралы тақырып қозғап отырмыз. Сен өскенде кім болғың келеді? IT маман. IT маман. Керемет, жақсы, арман міндетті түрде орындалсын. Онда біз саған сұрақ қояйық. 360 градусқа тең бұрыш қалай аталады? Ал кеттік. 1, 2, 3. Тік бұрыш. Тік бұрыш емес. Жоқ. Аха, негізі бұрыш, бірақ тік емес. Сер бұрыш. Ау? Сер бұрыш. Жақсы, досым, ойланып, ізденіп, бізге хабарлассаң болады тағыда. Ал біз бағдарламаны жалғастырайық. Жалғастырамыз. Асқар аға, бізге бүгін Дарабал айдарына келген қонақтар бар ма? Иә, әрине, бүгін біздің студиямыздың алғашқы қонағы Әбілмансұр Нұрбекұлы. Олай болса, ең алдымен досымыз туралы сюжет көріп алайық. Жақсы, көрейік. Әбілмансұр Нұрбекұлы 9 жаста. Дінмұхамед Қонаев атындағы 66-шы мектеп лицейінің 4-ші сынып оқушысы. Арманы қазақтың маңдай алды әншісі атану, республикалық байқаулардың лауреаты. Бос уақытында футбол мен домбыра үйірмесіне қатысады. Достар, Балапан Лайф бағдарламасының Дарабала айдарым. Бүгін біздің студиямыздың қонағы Әбілмансұр. Қалайсың, көңіл күйің қалай? Өте жақсы, сіздікі қалай? Бізде бәрі тамаша. Онда бізді көріп отырған алдымен көрермендерге қол бұлғап амандасып алайық. Әбілмансұр. Сәлем көрермендер. Сәлем үлпілдер. Сәлем досым. Әбілмансұр, оқу жылы қалай өтіп жатыр? Оқу жылы өте күшті өтіп жатыр. Мінекей қыркүйек айы да бітіп қалды. Қыркүйек айында күшті сабақ оқыдым деп ойлаймын. Аха, енді 1-ші тоқсанның аяқталуына да бір 3 апта қалды, иә? Иә. Жақсы. Ал каникулды асыға қуана күтіп жүрген шығарсың. Иә. Жақсы, енді Әбілмансұр, өзіңнің жалпы шығармашылығымен таныссақ, иә? Бос уақытында немен айналысасың? Жаңа әнші болам деп армандап жүр екенсің. Ал енді сол туралы толығырақ сөйлесек. Мен бос уақытында домбыраға барамын және футбол ойнаймын және сурет салғанды жақсы көремін. Ал осы үшеуінен өзіңе ең бір жақыны қайсысы? Ең жақыны өнерде болған соң домбыра маған қатты ұнайды. Күй үйірмесіне қатысасың? Иә. Кәдімгідей жаттаған күйлерің бар, шығармаларды орындайсың. Қандай күйлерді орындайсың? Жастар биі, балбырауын, ер тұран деген көптеген күйлерді білемін. Енді сенің ойнап жүрген репертуарына қарағанда, сен жалпы домбыраны енді үйреніп жүрген сияқтысың, солай ма? Жақсы. Ал Үлпілдек, сұрақтарың бар болса? Осы домбыраны үйрену барысында қандай қиындықтар туындап жатыр? Домбыраны ойнау барысында маған домбыра қиынға соқпайды, себебі мен бұрында қатысқанмын және қазірде қатысып келе жатырмын. Тамаша, енді әншілігіңе келіп тоқтасақ, Әбілмансұр, сен енді эстрадалық әндер орындайсың ба? Иә, эстрадалық әндер ұнайды, бірақ мен сіздерге дәстүрлі әндер әкелдім. Жалпы сен эстрадалық та, дәстүрлі әндерді орындайсың. Иә. Тамаша. Ал енді эстрадалық әндерден өзіңе жақын, жақсы көретін әндерің қандай? Эстрадалық әндерден мысалы Садрадин, көптеген әншілер бар, солардың әндері қатты ұнайды маған. Солардың әндерін көп тыңдаймын. Ал жақсы, эстрадалық әншілерді жақсы біледі екенсің. Ал дәстүрлі әнші? Дәстүрлі әндерден көптеген әндер бар, мысалы Молдабайдың әні, және тағы да 16 қыз, Дос Мұқасан деген мықты әншілер бар. Дос Мұқасан енді ол дәстүрлі әншілер деп те айту қиын сияқты. Ал сен дәстүрлі әншілерден кім танисың? Дәстүрлі әншілерден Ерлан Рысқали деген әншіні білесің бе? Бірінші естідім. Бірінші естіп тұрсың ба? Мысалы Қайрат Байбосынов деген керемет орындаушы бар. Сен міндетті түрде осы әншілерді есте сақтап ал да, тыңдап көр. Мүмкін сенің әншілік өнеріңе осы үлкен септігі тиетін сияқты. Жақсы, енді басқа біздің редакторларға айтпаған қандай өнерің бар? Мысалы, мен көптеген кітаптар оқимын. Жақсы, енді осы туралы толығырақ сөйлесек, қандай кітаптар оқисың?
Мен мысалы көптеген кітаптар оқимын. Енді көптеген деген қандай бағытта? Мысалы Ғылыми, өнер, Фантастика. өнер мақсатында негізі. Өнер мақсатында. Соңғы оқыған кітабың? Соңғы оқыған кітабым жалпы есімде жоқ. Аха. Қалай оқыдың сонда? Асқар аға сізді қоймайды екенсіз. Әрине ұмытып қаламыз. Қолаузып отырған шығар, иә? Жақсы. Менде сұрақ бар. Ал қоя ғой. Досым, білесің бе, кеше елімізде еңбек күні аталып өтті ғой. Иә. Сен жалпы сол туралы қандай ақпарат білесің? Еңбек күні ол еңбек адамның құрметтейтін мереке. Ол қыркүйектің соңғы жексенбісінде тойланады. Иә. Тамаша. Ал енді сенің үйдегі ата-анаң қандай қызмет атқарады, қандай мамандар? Әкем менің журналист. Солай ма? Біздің әріптесіміз болып тұр ғой. Аха, ал анаң ше? Анам Үй жұмысымен айналысады. Бөпемен отыра ма? Иә. Аха, декреттік демалыста. Жақсы. Ол да жұмыс қой енді негізі үлкен. Иә. Ал, онда Үлпілдек, сенің дәстүрлі тұрақты сұрағыңды қояйық та, содан кейін қонағымыздың кәдесін тыңдауға уақыт келген сияқты. Иә, досым, сен өскен кезде болашақта кім болғың келеді? Болашақта үлкен сахнада өнер көрсететін, емен мықты әнші болғым келеді. Жақсы, міндетті түрде арманың орындалсын, сен сол мақсаттың жолдасын дейді. Өзімен бірге мына марапаттарында да алып келген екенсің. Әбілмансұр өте тамаша. Енді байқап отырсақ, тек бірінші орындарды ғана ие болады екен. Енді арасында үшінші де орындар алған кездерің бар, иә? Жарайсың. Жарайсың. Өте керемет. Сонымен қатар енді мына бір марапатың өте қызық болып тұр. Бұл шаттық байқауы менің білуімше, иә? Биыл 25-ші жылы өткен. Иә. Бұл жерде қандай ән орындадың, қола алыпсың, иә? Иә. Жақсы, керемет. Енді өнеріңе кезек берейік, кел ортаға шық. Тамаша ән тыңдайық. Ал, кеттік. Жарайды. Малға жарлы болса да, айтты сөзге тілге бай. Сөйлер сөзге күлгендей, орын болдың алдында, тағалаған жорғадай. Сөйлетелім жалықпау жарқы қарсы қалыққа, білгеніңді айтпасаң, тұндар сөздің бір беген, сөздің айтар қалыққа. Айтарында анықтай, алтын ұстай шалықта, жақсы мерен жаманға, көзірмаза қызыл мүл көпсіндей қалыққа. Молдабайдың әредай, осылай қылып ән салсам, домбырамның сәнедай. Ай, ой, ей. Алтын қалбақ жестелбек, қандар киген көзіңде, кімдері өз болмаған, Молдабайдың сөзде. Ақшбегім болмаса, берің сәрі келмейді, шөбіралды болмаса, шерің сәрі келмейді. Егескен жау мұқат, пайердің сәрі келмейді, қара жердей тар кетпей, көкірай шалғын жер кетпей, жердің сәрі келмейді. Қызыл жасыл киінбей, қыздың сәрі келмейді, қыз созлы жиылмай, жүрдің сәрі келмейді. Аққуышып басқынбай, көлдің сәрі келмейді. Молдабайдың әредай, осылай қылып ән салсам, домбырамның сәнедай. Ай, ой, ей.
Бәрекелді! Жарайсың, Әбіл Мансұр. Мінекей, мына Керемет орындау. тамаша диплом, сонымен қатар әрине біздің әрбір қонақты біз құр қол қайтармаймыз. Міндетті түрде естелікке осындай әдемі сыйлық береміз. Жарайсың, Әбіл Мансұр. Келесі жүздескенше сау бол. Жақсы. Достар, эфирде Балапан Лайф бағдарламасы біз жалғастырамыз. Достар, біздің әлеуметтік желідегі парақшаларда белсенді болыңдар. Балапан Лайф 2024 және Балапан ТВ, сонымен қатар TikTok, YouTube арнамызға тіркелуді ұмытпаңдар. Және бізге желідегі соңғы трендтерді, өздерінің сюжеттеріңді жолдаулыға мүмкіндіктерің бар, Иә, дәл солай. Балапан арнасымен бірге болып белсенді болыңдар. Ал үлпілдек 12 заттары кәдеңе жалпы жарап жүрме? Әрине Асқараға 12 кеңсе тауарлары мен мектеп жабдықтарын қазақша сөйлеткен отандық бренд. Ассортименті өте кең, сапасы жоғары, бағасы қолжетімді. Толық ақпаратты достар, мінекей экранның төменгі жағында көрсетілген байланыс нөмірі мен Instagram әлеуметтік желісінен ала аласыздар. Асығыңдар достар. Ал дәл қазір біз байланысқа шыққан көрерменді қоссақ қалай болады, иә? Сәлем досым, сен байланыстасың. Алло. Сәлем досым. Я, есімің кім? Алло. Я, өкінішке қарай байланыс үзіліп кеткен сияқты. 75-70-00, 75-70-01, елордамыздың коды 871-72. Дәл қазір бізде әзірге жеңімпаз анықталмады, өкінішке қарай. Сондықтан достар хабарласып, сұрақтарға жауап беріп, жеңімпаз болуға өз бақтарыңды сынап көріңдер. Ал дәл қазір көрерменге қойылып тұрған сұрақ 360 градусқа тең бұрыш қалай аталады? Асқараға, осы демалыста әлеуметтік желіде қандай трендтер болғанын бірге көріп алайық па? Ой, үлпілдек, мен байқауымша әлеуметтік желіде көп отыратын болыпсың кейін кезде. Енді трендтерді қараймын ғой. Жақсы, онда көрейікші. Tô tipo Nina Bravanel, mandando a mídia se fuder, batendo na cara da p***, mandando a mídia se fuder, batendo na cara da p***, mandando a mídia se fuder, batendo na cara da p***. Eu tô tipo Nina Bravanel, mandando a mídia se fuder, batendo na cara da Я, үлпілдек, біздің жүргізушілер трендтенде қалмайды екен, я? Қалмайды, дәл солай өзім сияқты, я Асқараға. Я, ал тіпті кішкентай балақайлардың да тұрып билегені өте сүйкімді. Жарайсыңдар достар, сендер де тренд түсіріп бізге жолдауларыңа болады. Біз оны міндетті түрде теледидардан көрсетеміз, я? Дәл солай, эфирде Балапан Лайф бағдарламасы біз жалғастырамыз. Асқараға келесі қонақтарымызды студияға шығуға асығып тұр екен. Дара балайдарына кезек берейік. Жақсы, ендеше ортада Тамирис Алмас қызым, жақынырақ танысып, біз қандай өнері бар екен білейік. Сонымен Тамирис студиямызға қош келдің. Сәлем, кел ортаға шыға ғой, Тамирис. Алдымен бізді көріп отырған барша көрерменге қол бұлғайық, амандасайық. Тамирис, көңіл күйің жақсы ма? Иә, жақсы. Ал енді біз алдымен сен жайында дайындаған сюжетті көріп алайық. Сосын сұхбаттасамыз, иә? Тамирис Алмас қызы 6 жаста, 119-шы келешек мектебінің 1-ші сынып оқушысы. Айналайын би ансамблінің мүшесі, республикалық халықаралық байқаулардың лауреаты. Бос уақытында көркем сөз оқығанды жақсы көреді. Сонымен қатар TikTok, Instagram әлеуметтік желілерін белсенді қолданады.
Сонымен достар, Балапан Лайф бағдарламасы жалғасуда. Үлпілдек, бүгін қонағымызды тағы да бір таныстыршы. Достар, бүгін біздің студиямызда қонақта Тамирис Алмас қызы. Сонымен Тамирис, оқу жылы қалай өтіп жатыр? Оқу жылы күшті өтіп жүр. Сабағың қалай? Сабағым күшті. Биыл бірінші сыныпқа бардың, Сен мектеп табалдырығын аттадың. Жалпы мектеп ұнап жүр ма өзіңе? Ойнап жүр. Қандай мектепте оқисың сен? Мен бір Е сыныбында оқимын. Сыныбың бірінші Е, ал мектепше? Мектебім? Қай мектеп? Ұмытып қалдың ба? Келешек мектебінде оқымайсың ба? Келешек мектебінде оқимын. Солай ма? Жақсы. Ал енді бүгін еңбек күнін атап отырмыз. Сен осы мереке туралы қандай ақпарат білесің? Мереке туралы бізге күшті бізге еңбек етсең ерінбей, тояды қарын тіленбей, Әр адам еңбек жасау керек, еңбектену керек, солай ғой? Ал енді, мысалы, сенің ойынша ең бір қажет мамандық қандай? Қажеттік мама бізге күшті. Досым қобалжыма? Қобалжыма, Тамирис, бәрі өзің танитын Асқар ағай, Үлпілдек, ешбір қобалжитындай бір себеп жоқ шығар, Алға кеттік, әңгімелесейік. Ал сонымен енді бос уақытында немен айналысасың? Мен бос уақытымда сіңілімді қараймын, кейбір кезде далаға шығып ойнаймын. Тағы да бөпем бар. Би билейсің? Би билеймін. Қандай билер билейсің? Бипл билеймін, Маша Медведь билеймін. Түрлі билерді билеймін. Ал енді би билеген саған қатты ұнай ма? Қанша жасынан бастап айналысасың? Мен 4 жасынан бастап би билеймін. Керемет, жақсы. Ал енді біз білмейтін басқа қандай өнерлерің бар? Менің білуімше сен көркем сөз оқуған жақсы көресің, солай ма? Ал кімнің өлеңдерің? Абай Құнанбаев, ғылым таппай мақтанбай, орын таппай баптанба, құмырланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, 5 нәрсеге асық бол, 5 нәрсеге ғашық бол, адам болам десеңіз, тілегін өмірін алдында, оған қайғы жетсеңіз, өтсек, өтірік мақтаншақ бекер мас ұшпақ, мес тұшпағын білсеңіз, талап еңбектерін ой, қанат рахым ойлау, 5 асығыз көнсеңіз. Тамаша. Жақсы, Тамирис, бірден іске көшетін бала екен, Ал, жақсы, сонымен, Тамирис, өскенде кім болғың келеді? Мен өскен кезде полиция болғым келеді. Неге полиция? Қорқпайсың ба? Жоқ. Ал полиция қызметкері, ол өте бір қиын мамандықтардың бірі деп ойлаймын мен негізі. Сен қалай ойлайсың? Мен қиын емес деп ойлаймын. Қиын емес? Жақсы. Ал полиция болам деп неге мақсат қойдың? Үйде біреу бар ма полиция қызметкері? Әкең, анаң, әйтпесе, әлде сен оны теледидардан көріп, ұнап қалды ма ол мамандық саған? Мен мультиктен көрдім. Ол күшті қылмыскерлерді көп ұстаған кезде бізге ақша береді. Солай ма? Жақсы. Онда арманың міндетті түрде орындалсын, әдемі, күшті форма киіп, полиция қызметкері атануыңа біз тілекшіміз. Жақсы. Тамирис, алтын уақытыңды бөліп студияға келгеніңе көп-көп рахмет. Мінекей мынау саған, келі ортаға шыға. Әрине бізге келген қонақты біз әрине құр қол қайтармаймыз, сыйлықтарын ұсынамыз. Ала ғой, Тамирис, жарайсың. Ал, онда келесі рет студияда жолыққанша сау бола ғой. Сау бол. Үлпілдек, бүгінгі эфирімізді қорытындылайық. Әрине, Асқар аға, біз бүгін достар еңбек күні жайлы әңгімелестік. Еңбек еткен әр адам елдің дамуына үлес қосатынын білдік.
Дұрыс айтасың, Үлпілдек, дәрігер де, мұғалім де, құрылысшы да, тіпті энергетика мен ауыл шаруашылығында жүрген адамдар да бәрі еңбегімен елді алға жетелейді. Иә, дұрыс. Сондықтан достар, үйде де өз ата-аналарыңа көмектесуді ұмытпаңдар. Себебі ол да үлкен еңбек. Үлпілдек, өте керемет кеңес. Кішкентай істер үлкен нәтижеге Бастайды. жол береді, иә? Иә, Жақсы, ендеше- достар, ертең жүздескенше. Кішкентай дос, Балапанды қос, сау болыңдар!